Здравствуйте, уважаемые! Сегодня мы разбираем урок номер 5 «Рәміздер туралы білім сайысы». Занятие проводится по учебнику «Қазақ тілі», издательство «Алматы кітап», 4 класс, книга 1, раздел 1, страницы с 13 по 14. На сегодняшнем занятии мы должны пополнить словарный запас и научиться озаглавливать тексты. Новые слова сегодняшнего урока. Қыран, орел, беркут. Беркут – это самый крупный орел, но иногда его называют бүркіт. Тулпар. Тулпар, скакун, боевой конь, крылатый конь, персонаж сказок, мифов и легенд. Қастерлеу – почитать, ценить. Тіршілік – жить, обитать. Батыр. Батыр – герой, богатырь. Барыс. Барс, леопард. Ребята, животное, о котором пойдет речь на сегодняшнем уроке, все же лучше называть эльбес, ақ барыс, қар барысы. Напомню, что ақ – это белый, қар – это снег. На русском языке это животное называют ирбис, снежный барс, снежный леопард. Ребята, на сегодняшнем занятии мы, как и в прошлый раз, изменим порядок выполнения упражнений. Сперва сделаем третье, потому что оно содержит основной материал урока, а затем первое и второе упражнение. Задание третье. Вначале мы прочитаем и переведем текст. Он состоит из 3 частей, каждую из которых нужно озаглавить. Для этого нужно воспользоваться словами, выделенными голубым цветом. Көне түркілер барысты эльбес деп атаған. Ол таулы, тасты аймақтарда тіршілік етеді. Барыс батыл және айлалы аң. Ол еліміздің табиғи және мәдени мұрасының символы. Древние тюрки называли барса эльбес. Он обитает в горных каменистых регионах. Барс – смелый и ловкий зверь. Он символ природного и культурного наследия страны. Тұлпар – ең жүйрік, ақылды жылқы. Қазақ халқы тұлпарды батырға сыйлаған. Ертегідегі тұлпар сөйлей алады. Батырға көмектеседі, онымен дос болады. Батыр мен тұлпар барлық қиындықты жеңеді. Тулпар – самая быстрая, умная лошадь. Казахи дарили тулпаров батырам. Тулпар в сказках может говорить, помогает батыру, является его другом. Батыр и тулпар преодолевают все трудности. Қыран – аса епті, алғыр құс. Ол тоғайлы, таулы аймақта тіршілік етеді. Биік жартасқа ұя салады. Ол түлкі мен қасқырды оңай ұстайды. Қазақ халқы қыранды аса қастерлейді. Орел очень умная, хваткая птица. Он обитает в лесных, горных регионах, гнездится на высоких скалах. Он легко ловит лис и волков. Казахи очень ценят орлов. А теперь, когда мы знаем, что из себя представляет каждое из изученных нами животных, мы должны озаглавить все 3 части. Для этого нам даны выделенные голубым слова: достықтың символы – символ дружбы, ақыл мен айланың символы – символ ума и ловкости, еркіндіктің символы – символ свободы. И предлагаю назвать первую часть. Барыс – ақыл мен айланың символы, барс – символ ума и ловкости. Вторую часть – тулпар – достықтың символы, тулпар – символ дружбы. И третью часть – қыран – еркіндіктің символы, орел – символ свободы. Вы можете назвать по-другому. И еще один вопрос в 3-м задании. Нас спрашивают: бұл суреттерді қайдан көрдің? Где ты видел эти рисунки? Имеется в виду рисунки ирбиса, тулпара и орла. Я даже не знаю, что ответить на такой вопрос, потому что их встретить можно везде. В интернете, в кино, в журналах, в газетах. Не знаю, что ответить на этот вопрос. Везде.
В первом и втором задании на иллюстрации трое ребят, Медет, Дина и Расул, участвуют в викторине на тему символы. Вы должны выбрать одного из участников и помочь ему, дополнив ответы. Мы ответим за всех трех ребят. Медет на вопрос «Барыс кандай аң?» «Барс какой зверь?» мог бы ответить «Барыс өте шапшаң, батыл, және айлалы аң». Барс очень проворный, смелый и ловкий зверь. Дина на вопрос «Қыран қандай құс?» «Орел какая птица?» могла бы ответить «Қыран еркін, аса епті, алғыр, алып құс». Орел – свободная, умелая, хваткая, огромная птица. У третьего участника Расула спросили «Тулпар какое животное?» Он мог бы ответить «Тулпар – жүйрік, өте ақылды жануар». Тулпар – быстрое, очень умное животное. Задание второе. Нужно опять выбрать кого-то из участников и помочь ему. Каждому из участников дается предложение. Нужно продолжить мысль, высказанную в этом предложении. Причем свой ответ нужно оценить от 1 до 10 баллов. Первое предложение. Қазақ халқы барсты аса қастерлейді. Казахи очень почитают барса. Медет должен ответить на вопрос «Почему?». Ответ может быть таким. Өйткені ол өте әдемі және сирек кездесетін аң, табиғатымыздың қорғанысы. Потому что он очень красивый и редко встречающийся зверь, защита нашей природы. Второе предложение. Қазақ халқы қыранды аса қастерлейді. Казахи очень почитают орла. Дина должна ответить на вопрос «Почему?». Ответ может быть примерно таким. Өйткені ол аңшылыққа өте пайдалы, түлкі мен қасқырды оңай ұстайтын құс. Потому что он птица очень полезная на охоте, легко ловящая лис и волков. Третье предложение. Қазақ халқы тулпарды аса қастерлейді. Казахи очень ценят тулпара. Расул должен ответить на вопрос «Почему?». Ответ может быть примерно таким. Өйткені ат күнделікті өмірде де, соғыста да ең керекті жануар болды. Ал тулпар жылқының ең асылы. Потому что конь – это самое нужное животное было и в обычной жизни, и на войне. А тулпар – самое прекрасное из лошадей. Задание четвертое. Нужно ответить на вопросы. Раздел 1. Барыс қандай аң? Барыс батыл және айлалы аң. Қандай құс биік жартасқа ұя салады? Қыран биік жартасқа ұя салады. Қазақ халқы тұлпарды кімге сыйлаған? Қазақ халқы тұлпарды батырға сыйлаған. Какой зверь барс? Барс смелый и ловкий зверь. Какая птица гнездится на высоких скалах? Орел гнездится на высоких скалах. Кому казахи дарили тулпаров? Казахи дарили тулпаров батырам. Задание 4, раздел 2. Барыс қандай жерде тіршілік етеді? Барыс таулы, тасты аймақтарда тіршілік етеді. Қыран қандай аңдарды ұстайды? Қыран қасқыр, түлкі, марал, қоян, тышқан және тағы басқа аңдарды ұстайды. Ертегідегі тұлпар не істейді? Ертегідегі тұлпар сөйлей алады, батырға көмектеседі, онымен дос болады. Батыр мен тұлпар барлық қиындықты жеңеді. В каких регионах обитает барс? Барс обитает в горных каменистых регионах. На каких животных охотится орел? Орел охотится на волков, лис, моралов, зайцев, мышей и других животных. Что может делать сказочный тулпар? Тулпар в сказках
может говорить, помогает Батыру, дружит с ним. Батыр и Тулпар преодолевают все трудности. Задание 4, раздел 3. Көне түркілер барысты қалай атаған? Көне түркілер барысты ілбіс деп атаған. Қыран қандай құс? Қыран аса епті, алғыр құс. Тұлпар қандай жылқы? Тұлпар ең жүйрік, ақылды жылқы. Как древние тюрки называли барса? Древние тюрки называли барса ілбіс. Какая птица орел? Орел умелая, хваткая птица. Какая лошадь Тулпар? Тулпар – самая быстрая, умная лошадь. Задание 5. Слова в единственном числе мы должны превратить в слова во множественном числе по имеющемуся образцу. Батыр – батырлар, халық – халықтар. Что должно получиться? Барс – барыс, барыстар. Орел – қыран, қырандар. Дерево – ағаш, ағаштар. Скала – жартас, жартастар. Тұлпар – тұлпар, тұлпарлар. Зверь – аң, аңдар. Джигит – жігіт, жігіттер. Флаг – ту, тулар. Герб – елтаңба, елтаңбалар. Рисунок – сурет, суреттер. Выставка – көрме, көрмелер. Гора – тау, таулар. Урок закончен. Благодарю за внимание. До скорых встреч!